Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Құрметті мұсылман бауырлар, қадірлі жамағат. Бүгінгі хадисіміз Рамазан айында таравих намазына арналады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Сахих Бухари мен Муслимде келетін хадисінде былай дейді: "Мен қама Рамазана иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тақаддама мин дамби". Оның мағынасы: кімде-кім Рамазан айында иман келтіріп Аллаға, сауабын тек қана бір Алладан күтіп, таравих намазын оқитын болса, Алла Тағала оның өткен және кеткен күнәлерін кешіреді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям Бухариден келген табір хадисінде былай дейді: Алла Тағала күдіксіз Рамазан айында ораза ұстауды парыз етті. Мен болсам түндерді құлшылықпен өткізді, сүннет еттім дейді. Кімде кім Алла Тағала иман келтіріп, сауабын бір Алладан күтіп, Рамазан айын күндізін оразамен, түнін құлшылықпен өткізетін болса, анадан туғандай сәби сияқты болады дейді. Сөйтіп күнәдан тазаланады деген. Яғни Алла Тағала қасиетті Рамазан айын күндізін оразамен, түнін құлшылықпен өткізетін болса, анасынан туғандай пәк, күнәдан тазаланады дейді. Сол үшін құрметті жамағат, мына қасиетті Рамазан айында күндізді оразамен, түнді құлшылықпен, ол мына әсіресе таравих намазын өткізумен түннің бір уағына дейін барады. Одан кейін тахаш намаздарымен өткізген абзал болады екен. Уа ахиру дауана әнилхамдулиллахи раббиль алямин. Қабыл болсын.